Саламатсыздар ма балалар? Бүгінгі біздің тақырыбымыз кәсіпкерлік қызмет түрлері деп аталады. Енді кәсіпкерлік дегеніміз не? Кәсіпкерлік адам қызметінің ерекше саласы, және ол еңбектің басқа түрлерінен оқшауланып тұрады. Кәсіпкерлік терминін алғаш рет ағылшын экономисті Ричард Кантилион енгізді. Кәсіпкерлік ұғымына ол нарықтық тәуекелділік жағдайында табыс алу мақсатымен өндірісті ұйымдастырудағы адам белсенділігін жатқызды. Кәсіпкерліктің негізгі белгілері болып, білесіздер, ол шаруашылық субъектісінің дербестігі және тәуелсіздігі. Ол тәуелсіз болады. Экономикалық мүдделілігі. Экономикалық мүдделілігі дегеніміз, яғни пайда алуға ұмтылуы дегенді білдіреді. Шаруашылық тәуекел етуі және жауапкершілігі. Яғни кәсіпкер адам әр уақытта үлкен тәуекелдерге барады. Егер ол тәуекелдерге бармаса, мүмкін оның кәсібінің алға дамуына, яғни осы тәуекелділік белгісі өз әсерін еткізеді. Және де кәсіпкер адам үлкен жауапкершілікті алады. Оның, яғни қол астындағы адамдарға жалақыларын төлеу керек. Яғни үлкен кәсіптің жауапкершілігі осы кәсіпкердің негізгі міндеті болып табылады. Белсенді ізденуі. Кәсіпкерлік қызметте әр уақытта олар ізденіп отыру керек. Әр уақытта жаңашылдыққа ұмтылу отыру қажет. Бұл осы белгілер кәсіпкерлік қызметтің негізгі белгілері болып табылады. Кәсіпкерліктің субъектілері не? Мемлекет, жеке тұлғалар, заңды тұлғалар, серіктестіктер, акционерлік қоғамдар, шаруашылық ассоциациялар, әртүрлі бірлестіктер жатады. Ал кәсіпкерліктің объектісі ол кәсіпкерлік қызметтің кез келген түрі болып табылады. Кәсіпкерлік қызметтің түрлері, мысалы коммерциялық, делдалдық, инновациялық, кеңес беру кәсіпкерлігі және де қаржылық операциялар қызметтері, осылардың барлығы кәсіпкерлік қызметтің объектісі болып табылады. Мысалы, егер сіздің дүкеніңіз бар деп есептейік, яғни азық-түлік магазиніңіз, дүкеніңіз бар. Бұл жердегі объектісі және де кәсіпкерліктің субъектісі не болып табылады? Яғни кәсіпкерліктің объектісі бұл жерде жеке тұлға болып табылады, ал субъектісі жеке тұлға болып табылады, ал объектісі, яғни коммерциялық қызмет болып табылады. Енді кәсіпкерліктің түрлеріне келетін болсақ, кәсіпкерліктің мынадай түрлері бар. Өндірістік кәсіпкерлік. Өндірістік кәсіпкерлік аты айтып тұрғандай, бұл жерде тауар өндірумен, қызмет көрсетумен байланысты кәсіпкерлік. Мысалға айтатын болсақ, сіздің нан шығаратын наубайханаңыз бар. Яғни, сіз өнім өндіресіз. Бұл өндірістік кәсіпкерлік. Коммерциялық кәсіпкерлік. Бұл өнім өндірумен байланыссыз тауарлар мен қызметтерді қайта сату бойынша операцияларды жүргізумен ерекшеленетін кәсіпкерліктің түрі. Оған мысалы тауар биржалар мен сауда мекемелері жатады. Үшіншісі, кеңес беру кәсіпкерлігі. Бұл нарыққа бағытталу туралы қаржылық шаруашылық талдауды жасауға, басқару жөніндегі көмектер көрсетумен айналысатын кәсіпкерлік. Бұларға нотариустар, әртүрлі адвокаттық конторлар, яғни кеңес берумен айналысатын, кеңес беру қызметімен айналысатын мекемелерді айтаймыз. Төртіншісіне келетін болсақ, сақтандыру кәсіпкерлігі. Бұл белгілі бір жағдайларды сақтандырудан, сақтандыру төлемін алу нәтижесінде пайда болатын қаржылық кәсіпкерліктің түрі. Әртүрлі сақтандыру фирмалары осы сақтандыру кәсіпкерлігіне жатады. Делдалдық кәсіпкерлік бұл 5-ші түрі. Бұл белгілі бір мәмілеге мүдделі тараптарды біріктіретін кәсіпкерлік. Яғни делдалдық қызмет көрсете отырып, өздерінің пайдаларын тауып отырған мекемелер бар, орындар бар. Мысалы,
еңбек агентстволары дейді, яғни трудовой агентстволар. Сіз дейтін жұмыс іздеп сол агентствоға тіркелерсіз, олар сіздерге жұмыс тауып береді, бірақ олар өзінің қызметіне өздерінің ақысын алады. 6-шысы қаржылық кәсіпкерлік. Бұл жерде сату және сатып алу объектісі ақша, құнды қағаздар, валюта болып табылады. Қаржылық кәсіпкерлікке банктердің, қор биржаларының, ақша айырбастау орындарының қызметтері жатады. Назарларыңызға үлкен рахмет, сау болыңыздар.